күн яхшы болсын сыйлы телеқараушылар. Эфирде Қарашай Шекеш үкімет телекомпаниясының Ноғай бөлігі. Студияда Асан Найманов, береміз соңғы хабарлар. Қарашай Шекеш Республикасында айылдың елі официалық кепте ашылды. Черкес қаласында кечер халқларының яшауына ем әдетлеріне бағысланған дұрбатлар выставкасы озды. Россия Язушылар Союзының ағзасы Зухра Булгарова Ноғай поэзия кешілігін озғарды. Социалдық фонды СВО-дың ветеранларына тиісті ақшаларын қанағатлы беріп басылған. Былтырдан алып, социалдық фонды СВО-да қатынасқан адамдарға арызелерсіз ай сайын алатаған тиісті ақшаларын төлейді. Ветеран деген атты алған адамдар бұл ақшаға тиісті болатылар. Биыл болса, ол іс ветеранларға әр яқтан да оңайлы емтез болсын деп етіледі. Оннан өзгі, СВО-да қатынасқан адамдарға өздеріне керекті протездер яды басқа керекті техника яғынан затларды да алу үшін оларға электронды сертификатлар беріледі. Ендігісі болса, оға қосымша болып, ай сайын СВО-дың ветеранлары емсөлуді қатынасатан адамдар ақша яғынан да демеу алаяқлар. Ондай демеу қауғада яралы болғандарға да етіледі. Өз еркілерімен СВО-ға кетіп, инвалид болған адамдарға социалдық фонды оларға тиісті болған пенсияларды да береді. Айрым мез СВО-да қатынасқан адамдардың әйелдеріне де етіледілер. Әскершілердің қатынларына 17 жасына толмаған балаларға бір кере берілетаған ақша демеу етіледі. Оларға қағытларды түзетпеге еңіл болар үшін бір күннің ішінде саулай арызелер толтырыладылар. Әр әйелге олар мақұлық еткен айрым кеңеші беріледі. Озған имада біздің юртта әйелдің елін официалық кепте аштылар. Бұл байрамшылау амалама Черкес қаладың маданияты үйінде озды, онда саулай республикадан онлаған әйелдер қатынастылар. Толық хабар біздің алдыдағы репортажда. Біздің юртымызда әйел, ошақ, әдетлерді сақлау деген қасиеттерді бек сыйлайдылар. Олар адамның яшауында бас мәнеді тұтадылар. Черкес қаладың мәдениет сарайының кірген жерінде ашылған дұрбатлар көрсету біз атқа ашықша ат болады. Картлердің бас темасы әйел. Қарашай Шеркеш Республикада әйелдің елін ашуға бағысланған амаламада біздің юрттың басшылығы онлаған әйелдер қатынастылар. Түрлі несілерден болсаларды, бұл әйелдерді біріктіретін бір зат бар. Олар әйелді бас орынға саладылар, бір-бірісін аңлайдылар, аяйдылар, сақлайдылар. Бұл зат басқа әйелдерге де икон үлгі болады. Соның үшін де бұл әйелдерге икон сый беріледі. Айтпа, Байрамкуловлардың әйелінде 5 бала өседі. Семья – это все. Это и отдых, и это и лечение, и все. Әйел бек биік мәнелі зат. Ол тыншаю, үрік сабырлығы, ол емлену. Мен бекеммен, яслай танысқамын, ол ма бек ярады. Бізім әйелді 5 бала боларды енді, мен оға үйлендім. Елі күлімсіреу мен яшауға қараған адамдар берк әйелдерді түсірділер. Қосақлар бан бір-бірісімен бір тілікте яшасалар, бір-бірілерін аңласалар, ол бек икон байлық. Сол байлықты бұл әйелдер тапқанлар. Қарашай Шеркеш Республикадың басшысы Рашид Темірезовтың айтуыман, мынадай әйелдерге регион яғынанды, федералық яғынанды икон ес беріледі. Біздің юртта беркем алал әйелдер түзілөділер. Олардың саны көбейгенін сүйеміз. Менің ойымша әйелдің елі үкімет яғынан деме өтпе амал берер. Балалардың санын өстіру, яңы меканлар құру, яшқылық юртларды өрлендіру, біздің яшаушылардың әлерін еңілітпе амал берер деп ойланамын. Шақырылғандардың ішінде яңы түзілген әйелдер де бар. Яңы түзілген әйелдерді сосы яшауларында еткен абытларымен құтлаймын. Не десе әйел деген бек мәнелі зат. Әйел ол елі ошақ, әр яқтан да демеу, қоршалау. Әр адамды уақыты келгенде әйел түзеді. Не десе өзінің руын ызынан қалдырмаға керек. Сахнада бай сұлулары болған әйелдер ошақтың тамызын яңы түзілген әйелдерге ұзатадылар. Фарита Сидахметова, Артур Мұқсы, Али Бостанов. Соңғы хабарлар. Ут айының басында дүниенің әлімлері өздерінің кеспілік байрамларын, әлімдердің күнін белгіледілер. Ноғай әлімлері де дүниялық әлімге өздерінің икон үлестерін қосадылар.
Alimlerge bağıslanan körsetuumuzdu aldı da karanız. Uut ayının 8-i ilmidin günü. Ol əli 1724-ci yılda 1-ci Piotr'dan toqtasımın berkitilgen. Resey ökmetinin başısı sol zamanlarda ilmidin yoğarı mənesin anlap 1-ci ilmi em önerşilik akademiyasını aşkan. Sol sebeple bu Resey'din əlimleri Emsaula Yamağat ilmiliktin 300 yıllık merekesini belgilediler. Bizim Respublikada en basit ol ilmi tergeu institutunun akademikleri, profesorları, doktorları, em kandidatları, aspirantları, em okuşları. Aminat Kurmansetova, tarihşi, bronlu noğa yazılamalar manqulu etedi. En basında ol türkpün tülde yazılgan kitapte Sovet Sayuzunda en demaneli ilmi kılıklardın ışında birinci geri noğaylardın arab tülünde yazılgan kitapları aqında okup, tarihtin bu kesegini özünün ilmi hareketin bağıslaması idi. Aminat Kurmansetova bu iske 60 yıl artta kömülüp bir neşe ilmi kitap, onlağan ilmi makalalar yazgan. Sölügü kündü ol Kavkaz Kavgadı yıllarında Keru Kavkazda yaşayan noğaylardın yaşaularına Resey ökümeti kirgenşi noğay orıs ara katnaslarga bağıslanğan ilmi kılıkpan karlaydı. Мен тапқан документтерге таянып, сосы кітапты язамын. Ем ол шыққанда Ресейдің тарихында, ем Ноғай халқының тарихында әлі де естіл мен көп затлар ашықланайықлар. Гуманитарлық тергеулер институтында социалық саясат бөлігі әрекетлейді. Бұл бөлік республикадың басшысының администрациясымен тар байланыс тұтады. Ем социология, политология тармағында үкімет яқтан келген борышларды толтырады. Онан басқа болып, айрым бөлік бізім халқылардың фольклорын тергеумен кәрлейді. Ольга Гудимова бұл бөлік ашылғанлай 1994-ші жылдан алып қолға етеді. Фольклорды тергеу бек қызықлы құлық. Мен бізім айтулы әлімлер, бөліктің башысы Римма Отабаеваман, Ашим Сикалиевпен мен құлық еткемін. Олар бек күшлі әлімлер әділер. Фольклор әдеммен бірінші туған күнінен алып, тынысын бергенше болады. Сосы елардың ішінде ілімі тергеу институттың белсінді әрекетімен езілігін кітаплер дүния көргенлер, ақыр түрлі сөздіклер, тақпақларман айтулар, ертегілер иылғанлар. Сөлі болса икон құлық, Қараша Шеркеш Республикадың халқларының фольклор ийындығы әзірленеді. Фарида Сидахметова, Алла Динаева, Мухаммед Ашыбоков, соң хабарлар. Суық хабар. Тоқтамыс ауылынан яңларда суық хабар келді. Халқымыздың алалулы көплігін еллар ауылдың апендісі болып тұрған Абдулла Ажы Кумуков дүниядан тайған. Ол бізім халықта икон ойым. Бізім архивте Абдулла Ажымен язылған көрсетулер бар. Соның бір кесегін қараңыз. 1938 yılda tuğan adam ben. Mına yurtta, mına Karaldı'da atam bulgan Kumukov Muhammadjan Battalovich'ti. Anam bulgan Kumukova Damajan Tüleyevna bulgan anam. Ona da tuğup kaytıp aytayım. 8 o zaman da biz zamanda bir 9 yaşında da baratan ek 8-9'da şkolga baratan ek. Şkolga da barganın. Kavgadan son. Kavgadan son. Atam kavgada bolgan. Bolgan sonuna deri kavgada bolgan atam. Anamız ben yaşağamız. Men ikon erbala bol semyada men. Amenin aldım bolgan. Şehit Khan деп қыз бала, Женнет Khan деп қыз бала менен үйкөн. Андан соң біз қауғадан келгеннен соң да болған екі қардашым Тахир деп, Қасым деп, Мұхтар деп. Олар да соны үйтіп, өсіп, міне, олар қауғадан келгеннен соң қосылған бебелерім болды. Мен атам қауғаға кеткен заманда ашы Білемін, атамыз бізді құшақлап, қауаға кетті ятырлар деп, не деп айтқан бізді құшақлап, сал, балалар деп, біз борышымызды берейікпіз мін деп, бізді шақырады үкімет деп, кетіп қауаға келгенде білемін мен 38-ші жыл, менің атам кеткен 42-ші жыл, соны тіпір 4-5 ясларында болып, Ли қалғамыз ақылымызда.
Абдуллажы Кумуковтын дүйнөдөн кетүү менен байланыштуу онун салой кардаш жууларына терең кайгы белүүбүздү билдиребиз. Озган жумада Черкес каласынын Аслан Дауров атлы саз училищесинде республикабыздын калктарынын жашоо эмадеттерине багышланып, эстеликтүү дурбаттар выставкасы озду. Сол выставкада Ногай дурбатчы Арсен Алабердовтун кулуктары кең көрсөтүлгөндөр. Толсунча алдыда берүүдө. Usta durbatçılar öz kuluklarında milletlerin yaşau turmusun hem iyi adetlerin keng körsetpege şalsadılar. Sonda yıllardın birisi halkımızın usta durbatçısı Arsen Alaberdov'ta boladı. Yanlarda kalatın ökümetlik saz uçilişesinde ozgan выставкада onun koplugun yarkın kuluklarımı tanıstılar. Выставкада Республикамыздын Маданият министри Зураб Агирбов, Россия Ногайлардын Федералык Миллет Маданият Автономиясынын Өр Советинин председатели Валерий Казаков, Россия Суретчилер Союзунун агзасы КЧР Маданиятынын сыйлыклуушусу Юрий Карасов, эм тагы да көп сыйлык конаклар жоқладылар. Маданият министри Зураб Агирбов, Арсен Алабердовтай дурбатчылар бүгүнкү ясаукага ийги көрүн болотаган беркитти. Я хочу прежде всего поблагодарить Арсена, потому что мы действительно в республике. Мен эң алдымын Арсен Алабердовго ыраазылыгымды билдиргим келет. Республикабыз кичкей болгону үчүн биз дегенле эм уста адамдарга байбыз. Дурбатчылар сөзсүз де биздин байлыгыбыз болот. Потому что фактура богатая, потому что действительно велика и природа прекрасная, и традиции нашего народа, проживающего здесь, и в целом талант во всех сферах он настолько богат, что, конечно, дает почву для творчества, возможность видеть прекрасное. Амаламадын ашылуунан соң Ногай драма театрынын артисти, халк устасы Родион Унаджев домбрадын кылларын шертип ярасык аңларды заңыратты. Сол күн выставкада жоклаушылар онда дурбатчынын азырлеген жаркын кулуклары менен жуук таныстылар. Конокторду ар бир дурбат кызыксындырды. Какой-то фотография черно-белое решение идет, а в какой-то цвет имеет очень важное значение. И поэтому, как бы вот исходя из того, из моего видения, в каких-то работах я оставлял цвет, потому что я считал, что он там важен, допустим, да, что он играет роль. Если его переводишь в черно-белый, то суть фотографии теряется. А в каких-то работах, наоборот, цвет разве что мешал. Арсен Алабердов көп жылдардын боюнда сүйгөн иши менен белсенде карлейди. Даңклы Pentax фотоаппарат фирмасынын Россияда официалдык элчиси де болот. Сол выставкада болумлу замандашыбыз Карашай Шекеш Республикасынын калкларынын жашоон эм ийги адеттерин өзүнүн жаркын дурбатларында ашык көрсөткөн. Элбетте дүйнө дурбатчынын көзү менен айлак да алемет. Сол көргөнүн кесиптүү дурбатчы өз кулукларында толу ашыклауга көп күчүн салган. Благодаря Министерству культуры Карачаево-Черкесии, благодаря нашему министру культуры, то есть мы нашли вот такую форму сотрудничества, которая оказалась очень интересной. Школа креативных индустрий, на базе которой как раз вот мы провели выставку, она как раз создана для того, чтобы проводить вот какие-то интересные такие проекты. Асан Найманов, Дарья Тендит, Миха Каракелян, Сону Хабарлар. Жұрттың жүзі жолдар, дейді халықты. Баленші жылдардың бойында Әділ Халық ауылының Керу яғындағы кесек жолдың алының осалануы ауыл жашаушыларын тынсызландырадылар. Түнеулерде көплеген жашаушылардың тілектері мен Әділ Халық ауылының федералдық жолына баратан жерде болып түзілген әлді өз көзімізбен көрдік. Толысынша алдыда репортажда. Қайсы жұрттыңда жүзі өз сөзсіз де жолдар болады. Оларға бұл жалында ем толысынша қарау беру айлақта маңызды. Аманда Әділ Халық ауылының Джелебиев атлы орталық орамының Керу яғындағы кесегі дөңіл-дөңіл шоңқырларға айланған. Ембі сорау түнеуін тумаған, ол еллар ман пісіп еткен. Сос елман кеше күнді сансыз автоколіклер үретілір. Сондай болып Архиз, Дамбай, Эмтеберді курортлы юртларына да қыралымыздың көплеген мүйісілерінен туристлер озадылар. Елді оңайластыруға ауыл басшысы да көп күшін салады. Тура айтасың Асан, мына жолымыз федеральный трасстан ответвление болып барады. Біз мына ауылдың ішінен Саулай Архизға Тыншайма баратан қонақлар мына жолдан озадылар. Мына жол көп жыл ремонт етілген жоқ. Өзіңіз көресіз сөйле қадей состояниеде жолымыз екенін. Сол ремонт етілсе екен деп сона бір мұрат етіп тұрамыз. Бұрынғысы жыл депутатлар болып обращение жазылған еді на имя президента Российской Федерации. Сол обращениеге бізге ответ келді Минстройдан о включении в план работ на 24-25 год. Мына жолды етікпіз деп соны сақлап, соны мұрат етіп сақлап тұрамыз. Мына жолдар ауылдың баласына кірмейді.
район балансына кирет деп көремин, сонун киретте билемин район балансына. Со көре финансирование саклап турабыз. Со келсе Минстройдан да ответ келди, этемиз деп сокулуктар башланганын саклап турабыз сонун. Ауыл башчысынын беркиткенинше, сосу кесек жол ауылдын балансында турмайды. Сога көре жолдун бактысы бүгүнгө белгисиз болуп калады. Яуган күчлүү ямгырлардан соң сосу орамда суу ийилады. Эмшоңкырлар икон көлгө айланатылар. Жол яңылысты кешилмейди. Сол шоңкырлар бу жерде жол бале казаларын болдурууга да икон себеп этедилер. Ауылдын шоңкырлуу жолдору журттун жашоочуларын да бек тынычсыздандырадылар. Сосу орамдын жас икон жашоочусу Барыс Биутакаевди бу жөнүндө өз ойларын бөлүштү. Мен булай да турасагым 74 жашты тойлакпа мине. Мына жол башым түзөлбөйдү бирде. Мына балдар школга барады, нетеди, кайдан машинер архивга барадылар деп карасаң федеральный жол этилмейди. Мына бытылган жол, алек көчөрү. Билбейм мен кайсы бетлигин, ким этигимди билбейбиз. Мына жол башым ватылган, мына жасамай керек кайтып болсо да. Ауылдын да башына гана жардам этпейдилер. Урага да мына дорожниктерге айтсаң, Советтин жери деп айтат мына бул жол. А бир ши бермесе совет тартпас не тегим мунун жатка чыктым. Бирөө жетпейт памагат. Мен дорожниктерге да айткам, мына жолду айтам, мына байны жол деткенде да айткам деп айтам. Мына жолдун жеси жок ушум. Советтик өрүксөлөр а советке памагат этилбейт. Терен чоңкурлар тек автомашиналарга туул жаяу жүрүүчүлөргө да икон зарарды тийдиретилер. Мындай жолдун жанларында жаяу жүрүү сокпагы да жок. Алык заманда оңайлыкларды түзүү муратта республикабыздын жолдоруна капиталдык ремонт этиледи. Адилкалк аул жашоочуларда сосу бурунгу Ногой журтунун кери уягындагы жолуна капиталдык ремонт этилер, эми жолдун жанларында тренажлар казарлар деп сенилдир. Аулдун тазалыгына вопрос всегда открытый, орусча айтканды, конечно, ну и всегда вижу работают, орусча айтсам. Билбейм, мен мына жол үчүн көрө мен мына жолдун манерасы балдарды школдан акелемин, садиктен акелемин, мен трассадан аласында жашайм, постоянно мына жол мага дорога жизни деп айтпак болот мен. Мен көрөм мында постоянно мына трасска чыгып турам. Бирака варяк болсам керек турасыз. Мына жолдун моментин мен көрөм. Мына бизим кайдам кыйынлыгыбыз эта одно, экинчибиз эта бетибиз дей көрөм. Билмейм мына шофёрна этилсе да, жол этилсе бек ару болот деп ойлонам. Жүрөмүз. Эмди ушунда мине коңшулар да келип токтоп жатыр, өзүңүз да көрөсүз. Ар адамдын жүрөгү ауырыйды. Деп раз уж мындай вопрос болгондон соң кайымашы этлик болор деп бирактан бир помощь келик болор деп сенемиз аша. Ауылдын Жалабиев атлы ураманын бу кесеги тек сосу ураманын туул Саулай ауылдын жашоочуларын эми Россиянын түрлүү калаларынан келе турган туристтерди да кыйнайды. Яным ауырыйды. Балдарыбыз күн сайын мына жолман жүрөдү. Жолубуз этилмейди уже неше жыл. Этиледи, толук жок. Бир мына жолда жолго бир жардамдашып жол этилсе ийги болоду. Булай да жашайман, неше жыл манесине чыга алмайды мына жол. Сол манесине чыгып ару түз жол этилсе балдарыбызга да өзүбүзгө да бир тыныч болоду. Мына жол биздин бетибиз, аулубуздун. Көп туристтер жүрөдү. Саулай Россиянын саулай туристтери мына жолман узады. Мына жолду даже туристтер сураса как проехать в архиз десе айтамыз аше, ну миллет ким жашайт, ногойлор жашайт деп айтылса, мына ауылда, мына жолубузда деп айтылса, сол бир кубаныш эди. Сол жолду болок болсо бир түзөтүңүз, жардамдашсак болсок кайдам, аулманда жардамдашсак керек. Самый главный сол маанисине чыккандай. Алдыда сосу сурауга эс этерлер, эми бу жолго капиталдык ремонт этилер деп сенемиз. Асан Найманов, Меха Каракелян, соңу хабарлар. Тенеулерде шайыр калемдасымыз, Россиянын жазуучулар союзунун агзасы Зухра Булгарова Эркен шаһар поселогунда Ногой шайырлыгынын кечилигин узгарды. Болгон иш акында толусунча алдыда репортажда.
Али орта өмірлерден алып, Ноғай поэзиясын халқымыздың бәленше шайырлары, эм язушылары үрлендіріп келгендер. Ата-бабаларымыздың басылған сол игі әдетлерін буынлердегі шайырлерді яшауға мінезілі ендіріліп келеддір. Әуелгі йылардағымын тенгілестіргенде буынлерді язат аныларының саны айлақ аз болса да, кенімнің өзінде де Ноғай поэзиясы үрлену йолында деп, Зухра Булгаровадай қалемдастарымыздың белсінді әрекетімен юық таныс болған әділдер егерлікпен айтпа боладылар. Шайыр өзі бірнеше кітаплардың авторы, ем бәленше әдебиет конкурсларында еңушісі болады. Тінеулерде Зухра Асанбиевна бірінші Ноғай әдебиет кешілігінде юғары өлшімді өзгарды. Бұрынғыдан келген асыл, тәтлі, бай, ярасып Ноғай тіліміз біраз-біраз ессіз қалиатыр, біраз-біраз мұтлиатырғандай көремен, сол күрі Ноғайша язылған ятлаулар, Ноғайша язылған поэмалар, хабарлар, повестілер, соларға біраз мәне версек екен деп, өзім бір басламаға сүйемен сосы йорықты, соны ойлайман өсіп келиатырған өспір беркім ұзын алып, ат тұяғын тайы басар деп, міне Зухра еткен сонда екеше, бізде етейік деп, кішке көтіремізде, міне кәлімдасыларымыз бар, нелеріміз бар, көтерісті созатқа рас барып, сол игі ару заттың құлықтың соңын бардырса екен, сол тілімізге мәне берілсе екен, литературамыз өссе екен, кішке балалар язса екен, созатлар артта қалмай алдыға барған сүйемін. Сол күн кешілікте иылған шайырлар бір-бірлерін ауыстыра беріп, ярасық сахнаға шығып, өз қалемлерінің астынан шыққан ятауларын заңыраттылар. Ердің елі алауы, елі ямлы, елі үрек Ноғайым. Менің халқым айдың юмсақ қарауы, юмсақ нұрды сеуіп тұрған ақ айым. Менің халқым гүл шешекей баудағы, гүлдей яйнай басқа халқлар арада, менің халқым күннің сары шуағы, сары нұрды төгіп тұры дүнияға. Амаламадың барысында Россия Ноғайларының Федералық Міллет Маданият Автономиясының Үр Советінің председателі Валерий Казаков, орынбасары Мухаммед Жумакулов, Ноғай Дауысы Республикалық газетасының бас редакторы Алтынай Атуова, Қарашай Шеркеш кітап баспасының Ноғай бөлігінің редакторы Мадина Мижева, Қарашай Шеркеш ГТРК радиосының Ноғай бөлігінің журналистері Алимат Матакаева, Хусин Абазов, Маметеке журналдың бас редакторы, районның маданият үйлерінің басшылары, зегенді шайырымыз Зухра Булгароваға көп разылық сөздерді айттылар. Міне, Зухра, міне да бір сен поэзияң мен білетін ек, ораз айтсан, кітабын тоққамыз, жазған ерлерді тоққамыз, ерлерді та естігеміз. Міне сөйлі буын ететін, сен мәлеке, міне ерлерден нең, айтып айтайыңыз, бекар өтіп кетесің, сау бол. Ау 21-ші өмірде, бізім Ноғайдың халқы ішінде, бірінші кері, мынадай затозиатр, поэзия. Алдын міне 74-ші жылдарда, 73-ші жылдарда, 80-ші жылдарда, бізде Шауазауында, Тұлпар деп неткен заманда, сонда Ноғайдың поэзиясын кешіліктілерін ететені, келетәледі жан жақтан, бізге кішкене кейін Ставрополь-ден келіп, қалайда жүп айтқан еді. Таком маленьком ауле, маленькая изба, но в этой избе такие пироги, которых нет там у нас в Ставрополе, в этих мраморных залах. Сонан сөйлі, мына сөйлі, мына дай затты еді атырсын. Ау бір, айтывайте, бір, мына, бір басыдай көремен, сонан яс яуқадын біраз көтерлік, сонан тілдерді сақылақ, Оның басмаратлары адамдарды әлігі заманғы Ноғай поэзиясымен қызықсындыру, туған тіліміздің байлығымен таныстыру болады. Амаламаның барысында Ноғай өнершілері де өз жырларымен, ән-биулерімен жолығысты қуанышлы байрамға айландырдылар. Сонымен бірінші қарлығаш кең яшау елға шықты. Асан Айманов, соң хабарлар. Алдыда сізді күнәлі ақында білдірулер сақлайдылар. Амен сізбен тағы да бір имам аласаман, яшылықпан қалыңыз.
все о выборах в России мы расскажем вам подробно. Разобраться в них несложно, важно, честно и удобно. Зачем на выборах камеры? Я сегодня с папой вместе оказался в новом месте. Он хотел голосовать, кандидата выбирать. Мы зашли, я сразу замер. Пап, зачем здесь столько камер? Наблюдение за ходом честных выборов народом гарантирует закон. Наших прав на страже он. Если будет подозрение, что случилось нарушение, зафиксирует мгновение этот случай наблюдение. Выбирать в стране свободно. Важно. Честно. И удобно. Он екінші қаңтарда Қараша Жекеш Республикада шуақлы күн. Черкес қаласында кеш ауада 6 градус елі. Күндіз ауада 15 градусқа дейін елі. Ноғай районында да шуақлы күн. Еркін шақар поселогында кеш ауада 4 градусқа елі. Күндіз ауада 15 градусқа дейін елі.